Сен бүгіні облыс орталығында бейбіт күннің батырлары атты ашық турнир өтті. Жарыс қызметтік борышын өтеу барысында қаза тапқан азаматтық қорғаныс қызметкерлерін еске алу құрметіне арналған. Жарысқа қатысуға еліміздің 10 облысынан 84 спортшы ниет білдіріп, өзара шын мықтыны анықтады. Палуандар Петропавлда бас қосты. Сен бүгіні облыс орталығында қазақ күресінен ересектер арасында бейбіт күннің батырлары атты ашық турнир өтті. Жарыс қызметтік борышын өтеу барысында қаза тапқан азаматтық қорғаныс қызметкерлерін еске алу құрметіне өткізілді. Бәсекеде кілемге еліміздің 10 облысынан келген 84 спортшы шықты. Салтанатты ашылу рәсімінен кейін кілемге 74 келі салмақ дәрежесіндегі спортшылар шықты. Көк берендегі Бекзат Темірке Ақмола облысының намысын қорғауда. Ал оның қарсыласы жергілікті палуан. 5 минуттық кездесудің негізгі уақытында қос тараптан да нәтижелі іс-әрекет болмады. Осылайша белдесу тағдыры қоян-қолтық белдесуде шешілді. Онда тәуекелге барған теріскейліктің тізесі кілемге бірінші болып тиді. Осылайша жеңіс Бекзатқа бұйырды. Қазақ күресімен негізі кішкентай кезімнен айналсам, 6 жас, 8 жасымнан бастап айналсам, және де белдесулер өте тартысты өтіп жатыр. Жаңа екінші белдесуде жеңіске жеттім, Аллаға шүкір. Алда тағы да қалған белдесулерімді жеңем деген үміттемін. Деңгей өте жоғары. Балуандар бәрі жақсы дайындықпен келген. Мықты. Сәттілік тілеймін барлығына. Жарыста сәтті өнер көрсетіп келе жатқан жерлестеріміздің бірі Әділхан Нұржанов. 20 жастағы солтүстік қазақстандық қос кезеңнен сүрінбей өтті. Қарсыластарын айқын басымдықпен жеңіп келеді. Бірінші қарсыласым Ақтөбе қаласынан болды. Оны екі жартылай әдісімен алға шықтым. Екіншісі Астана қаласынан, оның өзеніңіз көргендей таза әдісімен алға шықтым. Жалпы жарыс 66-74 және одан жоғары салмақ дәрежелері бойынша өтті. Айта кету қажет, қызметтік борышын өтеу барысында қаза тапқан жандарды еске алуға арналған турнир биыл бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Ұтқан палуандар жаңағыдай арнайы қорынан жасалып жатқан медальдармен марапатталады және ақшалай сыйақымен марапатталады. Және де мұнда көрермен көзайымына атты арнайы сыйлықтары бар. Және де жеңімпаз палуанның бапкеріне сыйақылар беріледі. Осындай турниріміз жалғасын табуға тілектеспін. Ұйымдастырушылар бұл турнирді келер жылы қазақ күресіне өтетін дәстүрлі жарыстар тізіміне енгізуді көздеп отыр. Ойдағы орындалса, бәсеке барлық салмақ дәрежелері бойынша өтеді.